Неге осындай бір біздің тарихи жерлеріміз, тарихи кесенелеріміз бүкіл әлемге қарапайым қазақ халқына насихатталмайды? Неге оны көптеген адамдар білмейді? Бір ғана себебіміз анықтадық. Жай ғана білетін адамдар камераға түсіп, қазіргі заманның технологиясына сәйкес айтып насихаттамайды. Bunu kaydan bilemiz. Jaŋa ғана біз жаңа осы кешенде жайлы өте көп деген ақпарат білетін адамдармен кездестік, жүздестік. Камераға осы кешене жайлы, Қожа Ахмет Яссауи жайлы ақпараттармен бөлісіңіз. Бұл қаншалықты киелі екен, не үшін бұл несімен киелі? Мысалы, неше түрлі қасында кешенелер бар да, оны мысалы біз білмейміз. Біз соны бірінші өзіміз білу үшін және де оны басқаларға насихаттау үшін осы өзіміз арнайы уақыт болып келдік. А бірақ келіп та мен түсіп келмейді, айтқым келмейді, сыртымнан жүріп тұрыңыз деген секілді. Мысалға қараңызшы, сіздің сыртыңыздан артқа қарап мен сөйлеп тұратын сізге ыңғайсыз ғой, бері қарап сөйлемей ма деген секілді. Сондықтан да егер де осы видеоны тек қана бұл Түркістан жағы емес, мысалы қарапайым Қазақстанның түкпір-түкпірінде де керемет жерлер бар. Мысалы не бар? Ақтау жақ бар, мысалы Көкшетау жақ бар, Астана жақта бар. Енді қай бір қалаға бармаңыз, керемет жерлер бар. Ал сол жерлерді білетін мықты мамандар бар. Бірақ олар өкінішке орай осы әлеуметтік желінің арнасынан шықпайды. Енді біздің мақсатымыз қазіргі таңда осы Түркістан жайлы әлеуметтік желіде өте көптеп насихаттау. Неге? Мысалы қараңызшы, Түркістанды білмейтін қаншама адамдар бар. Естіген, әйтеуір киелі екенін біледі, бірақ не үшін киелі екенін білмейді. А біздің мақсатымыз соны, мысалы бір видеоны 1000 адам көретін болса, оның даже 1000000 адам көретін болса, біз қарапайым ғана әлеуметтік желінің құдіретімен осы Түркістанды әлемдік деңгейге шығарамыз.